Тәуелсіздік тарихында біз алғаш рет аса күрделі және қатерлі кезеңге тап болдық. Елбасына түскен осындай сынақты қайыспай, бір тұтас ел болып еңсере білдік. Енді біз мұндай жағдайға ешқашан жол бермеуіміз қажет деді бүгін мәжіліс отырысында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев. Армыстар қымбатты телекөрермен, бұл айтарым бар бағдарламасы сіздермен бірге студияда мен Айнұр Төлеуғалиқызы. Ендеше бүгінгі хабарымыз қоғам тұтастығы тәуелсіздік кепілі тақырыбына арналып отыр. Біз тікелей эфирдеміз. Біздің байланыс телефондарымыз 26 90 77, сонымен қатар WhatsApp әлеуметтік мессенджері де интернет желісіне байланысты жұмыс жасап тұр. Сауалдар жазбаша түрде қабылданады. Армысыздар. Қымбатты телекөрермендер, алдымен студия қонақтарымен таныс болыңыздар. Ақсерік Әтімов, қазету ғылыми білім беру кешенінің құрылтайшысы. Мирам Қабдығалиев, Батыс Қазақстан облысы кәсіпкерлік және индустриалдық инновациялық даму басқармасының бөлім басшысы. Нұржан Мақсатов, Батыс Қазақстан облысы кәсіпкерлер палатасының директоры. Болатбек Нұрғожин, Батыс Қазақстан облысы полиция департаментінің ресми өкілі. Қымбатты студия қонақтары, қош келдіңіздер. Биылғы жыл өздеріңізге белгілі. Еліміз үшін жағымды жаңалықтармен басталған жоқ, десе де президент атап өткендей, бұл қиындықты бір тұтас болып, ел болып жеңдік. Сонымен қатар қазіргі таңда облыста да еліміздің түпкір-түпкірлерінде де жағдай ахуал тұрақты. Осы орайда өткен аптада елімізде жаппай тәртіпсіздік орын алды. Осы орайда бүгінге дейін төтенше жағдайлардың бұзу деректері тіркелгенін білеміз. Болатбек Еркебұланұлы, жалпы осы орайда жағдайға ахуалға тоқталып өтсек. Яғни өздеріңізге мәлім, өткен осы жылдың басынан 3-ші қаңтар күнінен бастап біздің Маңғыстау өңірінен бастау алған акция, жаңағы наразылық акциясын біздің осы Батыс Қазақстан облысының да біздің елдің өңірдің азаматтары да қолдап, соның жаңағыдай жетегінде біздің жаңа алаңға шығуға тура келді. Адамдар алаңға шықты, өздерінің жаңа наразылықтарын айтты. Олар мына Дина төрті күні Дина гипермаркеттің жанына жиналып, жүздеген адам, одан арты 500-ге жақын адам жиналып, орталыққа жаңа бет алған болатын. Оны барлығыңыз білесіздер. Орталыққа дейін жаңағыдай басқа да жаңағыдай арандатушылықтарға жол бермес үшін полиция қызметкерлері олардың жасап жатқан әрекеттеріне қарсылық білдірген жоқ. Яғни бақылау сырттан бақылау жүргізді. Есесіне мына орталыққа келіп, оны қайта ол жерге жаңағы келетін де сондай несі болған жоқ. Себебі облыстың барлық басшылығы солардың жанында бірге болды. Облыс әкімі шықты, полиция департаментінің бастығы шықты. Басқа да жаңағыдай басшылар сол маңайда болды. Соған қарамастан жаңағы еліміздің бірқатар жаңағыдай белсенділері бастаған топ алаңға келген болатын. Төрті күні жаңағы алаңға келіп, өздеріңіз білесіздер, сол күні алаңда өздерінің талаптарын қойды. Ол бірқатар талаптары жаңағыдай біздің өзіміз мемлекет басының тарапынан да, басқа да жаңағыдай құзыретті органдар тарапынан да, яғни шешімін таба бастады. Олардың басты талаптары мына үкіметті жаңағыдай отставкаға жіберу керек деді. Енді бұл жалпы республика бойынша қойылып жатқан не. Осының барлығы орындалады. Бірінші күннен бастап мемлекет басшысы осыны қолға алып орындай бастады. Үкіметті неге жіберді. Бірақ соған қарамастан мына төртінен бесігіне қараған түні бойы тұрамыз деген шешім қабылдаған болатын. Біздің облыстық әкімдіктің алдында алаңда ол жерге өздері келіп, өздерінің талаптарын тағы да талапына біздің жергілікті билік өкілдерінен өздеріне жаңа биотуалет орнатып беруін, басқа да жаңа жағдай жасауларын сұраған, барлығын жасалды. Сол күні жаңа тыныш, бейбіт, бірінші кезекте бейбіт алаңға шыққандай болды. Дей тұрғанмен сол күні кешкісін, сол күні таң ата, түнгі сағат 3-тен аса бірқатар бір арандатушылардың қатары мына облыстық әкімдікті басып алмақшы болып шабуыл жасаған болатын. Ондағы жаңағыдай мақсат қандай екені белгісіз. Себебі тағы да айтамын, сол жерде басшылардың барлығы болған болатын, басында шығып жүрді, қайта-қайта жаңағыдай переговорға шықты, сөйлесті. Бірақ соған қарамастан түнгі уақытта осындай арандатушылардың жетегіне іліккен бір топ адамдар жиналған, мыңдаған адам деп айтамыз, алаңға жиналған адам. Солардың арасынан жаңағы тас лақтырып полиция қызметкерлерін тәртіпсіздікке бет бұрды. Иә, осындай фактілер болды. Яғни дер кезінде осы кезде өздеріңіз білесіздер, осы кезде полиция департаментінің бастығы біздің жаңағы шешім қабылдаған болатын. Превентивтік шаралар дейді ғой, жаңағыдай осы шара қабылданып, шешім қабылдап жаңағыдай осы талпаны жаңағыдай жиналған топты тез арада жаңағы таратудың
şeşim kabulandı. Onda jağanday ya şını kerek moyındaymız. Bu yerde közdü jasa uratatın jağanday granatalar, tıbıstık jarık beri granatalar jağanday iske kosıldı. Arnaya jasaqtar jağanday soların kömegimen bizdin jağanday oblıstık akımdıktın birde bir bu yerde atap ötü kerek, birde bir memleketlik mülüktün ya bolmasa polisiya kızmetkerlerinin tarafından sonday ak nau oblıstın oblıs dep jana kel jinalgan topta turgundardın jergilikti turgundardın qatarından da hiç kanday jarakat algan ya bolmasa başka da kaygılı jagdayga uşuragan jok sol kabuldangan şeşimdin neticesinde sol günü jinalgan toptardın barlığı taratıldı kesentler hazır endi jagday rettelip keledi birtindep özüñiz jaña atap öttiñiz osı aralıkta özüñiz bilesiz el prezidenti Kasım Jomart Kemelulu Tokayev bizge jañaday osınday elimizge tötünçü jağdaylar jarayalğan bolatın. Elde tötünçü jağdayğa baylanıstı polisiya departamentining başçısı osı Batıs Qazaqstan oblısı boyunça komendant bolıp tayinlandı. Komendanttın jañağı mindettleri onun basty mindeti osı jerdegi barlık ortalıktan baskaru, barlık memlekettik organdardın jumıstarın üylestiru, elde tötünçü jağday bolğandıktan. Sol sebepti bizdin jañağı Başka da endi qajetti küçtü qurumdardın barlığı bir nege bir arnağa birigip toqısa bir yerde jağanday ulttık qaupsizlik komiteti arnay organdar jağanday sol ulttık qaupsizlik komitetinin şekara qızmeti özimizdin ulttık ışkı ister ministerdin ulttık ulan barlığı biriktirilip osı birden eng birinci kezekte osınday jağday bolğandan keyin barlığı jağanday qızmet kötkerudin erekşe kezeğine köşürilip barlık no memlekettik maŋızdı asa maŋızdı strategiyalık obyektilerdi jäne de tirşilikpen kamtamasız etuu obyektileri no su arnalar başka da jatıp barlığında küçöytilgen küzetke aldı sonun selдарына jaŋa birde bir jaŋa ғимаратқа да негелген жоқ. Қымбатты телекөрермендер, бізді келе эфирдеміз, біздің байланыс телефондарымыз 26 90 77 эфирде номеріне хабарласып осы бағыттағы жалпы елімізде болған жағдайға байланысты нет теріңіз болса, пікірлеріңіз болса, немесе студия қонақтарына сауалдарыңыз болса жолдай аласыздар. Сонымен қатар, WhatsApp әлеуметтік мессенджерде жұмыс жасап тұрған естеріңізге сала кетеміз. Болатбек Еркебұланұлы, жалпы елімізде енгізілген төтенше жағдайларға байланысты облыс көлемінде 5 блок бекеттің орнатылғанын білеміз. Осы блок бекеттер арқылы бірнеше күннен бері төтенше жағдайлардың ережелерін, төтенше жағдайлардың тәртібін бұзған деректерінде тіркелгенін білеміз. Осы орайда нақтылап тоқталып өтсек, тіпті қаруланған автокөліктердің де 3-ші блок бекет арқылы облыс территориясына кірмек ниетінде тоқтатқан едіңіздер. Нақты тоқталып өтсек, осы кезге дейін. Иә, бұл блок бекеттер өздеріңіз білесіздер. Құқықтарға. Иә, құқық. Мынау бірінші ең алдыменен жаңағы төтенше жағдайлар кезінде басқа өзіміздің өңірге басқа жақ сырттан жаңадай құқық бұзушылардың кірмеуін, мына кіріп шығуын жолдардың жаңа елімізге кіріп шығатын облысымыздың өңір аумағына кіріп шығатын жолдарды барын бақылауға алдық. Үшін жаңадай 5 блок бекет қойылған болатын. Бұл блок бекеттерде жаңадай біздің біріншіден мына Атырау облысы мен және Ақтөбе облысы мен шекараларға қойылды. Содан кейін мына қаланың жаңадай үш шыға берісіне қойылды. Сонымен қатар жаңа мемлекеттік шекаралар бекітілді. Ресей мен шекаралас жерлер шекаралар күшейтілді. Осындай жаңадай жұмыстар жүргізілді. Соның нәтижесінде мынау 8 мыңнан астам автокөлік тексерілуге жат, тексерілді бүгінгі күнге дейін. Сіз және соның ішіндегі 90 адамнан астам полиция бөліміне жеткізілді, полиция бөлімдеріне жеткізілді. Олардың жаңа күдік туғызған адамдар, яғни сол тексеру барысында бірқатар қарулар тәркіленді, суық қарулар тәркіленді. Оқ дәрілер тәркіленді. Жаңағы сонымен қатар жаңағыдай ең несі сол екі Орал қаласының екі тұрғыны Алматы қаласына жаңағы Алматы қаласында өткен жаппай тәртіпсіздіктерге қатысқан екі тұрғын жаңа әйелі мен семья осы қатысқаны белгілі болып, олардан жаңағы бір граната, оқтары, тағы да жаңағы пышақ,
тағы да сол жаңадай мародерлікке қатысып бар, яғни ұрланған заттар, яғни ана ұрлыққа қарсы қойылған магниттері бар, бірнеше киімдер, бірнеше сумкада жаңадай. Жаңа сонымен қатар ұялы телефондар, 50-ден астам ұялы телефон, құлақ қаптар, жаңа аксессуарлары сол телефондарға қатысты. Бірден яғни күдікті болып табылды, сондықтан осындай бүгінгі таңда бұл жаңадай осыған байланысты қылмыстық кодекстің 191-ші бабына сәйкес қылмыстық сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Бұдан әрі енді бұл қылмыстық іс Алматы қаласының полиция басқармасы, полиция департаментіне жіберілетін болады. Сотты тергелуі бойынша жаңадай. Жақсы, түсінікті. Осы азаматтармен, ұсталған азаматтармен түсінік жұмыстары жүргізілді ма? Міндетті түрде барлығы менде түсініктеме профилактика бірден полиция департаментіне мынау түнгі уақытта коменданттар жаңа айттық қой коммендант болып тағайындалғаннан кейін елімізде коменданттық сағат деген жарияланған болатын. Яғни ол 23:00-ден таңғы сағат 07:00-ге дейінгі аралықтағы қаладағы барлық жаңағыдай нысандар, ойын сауық отаулары, дүкендер, басқа да жаңағыдай мекемелердің барлығы да жұмыстарын тоқтатып осы уақытта яғни қаладағы профилактикалық жұмыстар жүргізу бізге жүктелген болатын. Осы профилактикалық жүктер жаңағыдай қызметкерлер түні бойы жаңағыдай патрульдеу арқылы автопатруль, жаяу патрульдеу арқылы барлық құқық бұзушылардың алдын алып және де осындай бағытта жұмыс жасап жатырмыз әлі күнге дейін осы немен жаңағы күшейтілген режимде. Қымбатты студия қонақтары, елде сол уақытта ана гранатымен қарулармен ұстадыңыз ғой, ал оны сол уақытта бұйрық шықты ғой, стрелять на поражение деп. Соны неге қолданбадыңыз? Бұл жерде біріншіден бұл автокөлік мына блок бекетке келіп, үшінші блок бекетке келіп тоқтаған кезде ішіндегі баланы сылтаулатқан болатын. Альфард автокөлігінің ішінде кішкентай бала болды, шынымен де кішкентай бала болды. Баламыз ауырып бір қашуға әрекет жасады. Біз толықтай ана жерде бала болғасын суық тиеді деді, бала ит ауырды. 5 айлық сәби деп айтады. Кішкентай бала болды, неге емізетін баласы болды. Сол себепті жаңағыдай біз бір әлгі мүмкіндігі бар жерге қарай апарайық деп Абай полиция бөліміне жүруді өтіндік. Сол кезде жаңағы полиция қызметкерлері ілесіп жүріп келе жатқан кезде жаңағы қаша жөнелген болатын автокөлік. Сол себепті жаңағы алысқа жібермей автокөлікті тоқтатып, мәжбүрлі түрде тоқтаттық. Бірақ қару қолданған жоқ, себебі ішінде бала бар екенін білдік. Кішкентай бала бар. Гуманизм дейсің. Комендантық талаптарды бұзған деректер тіркелді ма жалпы? Комендантық талаптарды не қылды? Бар. Сол күні комендантық мынау сағат енгізілген күннің өзін келесі күні бірінші күні түсіндірме жұмыстарын жүргіздік. Көздеріңіз көрген шығарсыздар, түнгі сағат 11:00-ден бастап барлық көшелерде мына колоннаменен жүріп автобустармен барлық жеке құрамдар жаңа көше ұшатын құлақтандыру, халықты хабарландыру ретінде жаңағыдай жүрген болатын. Екінші күні, бірінші күні ескерту жұмыстарын жүргіздік. Келесі күннен бастап жаңағыдай олардың барлығын полиция бөлімдерін жеткізген болатынбыз. Нәтижесінде жаңағыдай мына тексеріс барысында түнгі клубтардың жұмыс жасап тұрғанын анықтадық. Сол жерден жаңағыдай жастардың түнгі уақытта ішімдік ішіп оларды жаңағыдай карантинді бұзғаны үшін хаттамалар толтырып сотқа материалды сотқа жолданатын болды әкімшілікке. Қымбатты телекөрермендер, біз хабарымызды одан ары қарай жалғастырамыз. Осы орайда студия қонақтары алып қосарларыңыз бар ма жалпы? Мен ойлаймын, жаңағы сіз айтып атқан осы бейбіт шерулер болады да, ол басталады ғой. Ол дейтін ана Алматыдағы анандай болған жағдайға әрекетке рух беріп тұр ғой. Рух беріп тұр. Сол себепте мынаны тек қана бейбіт жақтан қарамау керек. Келесекті мысалы, ол тас лақтырып жатыр, ол ұмтылып жатыр. Ана жастар соның ішінде жүрген көбі армияда болмаған, әскери қатарында болмаған. Ол білмейді мына қандай қарулар бар екен. Бар ғой бізде. Бізде дейтін мына өзім армияда болғанда стратегиялық қарулардың ішінде болдым. Сол ана артиллерийский войска, ракетный войска. Оған ананы азаматтарды жібермеуге болады ішіне. Но бірақ та біздің президентіміз Тоқаев гуманизм жағынан соны аяп ананың ішінде бейбіт білместіктен келіп жатқан кісілер болар деп ішінен
атпай тұр ғой мысалы. Ақсерік Сарыұлы жалпы билеп жүрсін. Ол дейтін мына Азинка жақтан или Тасқала жақтан ол дейтін прицел 127 основное направление левей 001 деп команда береді де ананың бәрін 0.5 гектарға жетеді. Бір оқ, бір снаряд. Соны үйрету керек. Үнемі кинофильмдерді жүргізу керек. Бүгінгі президент үндеуінде осы мәселе көтерілген болатын. Иә. Сол себепті мына балдар армияға бармайын деп ұмтылыспен жүрген адамдар. Ауыл дейтін, біздің президентіміз күні кеше күзде айтты. Біздер дейтін мына қызығушылық білдіруіміз керек. Армияда бірінші мамандықты сонда беру керек деп, оқыту керек. Ауыл дейтін біліп тұр ғой. Мында олар военкіні беретін кісілер армияда болмаған кісілер. Ақсерік Сарыұлы, біз кешірім сұраймыз, сіздің сөзіңізді бөлгенімізге, өткені біз тікелей эфирде болғаннан кейін бізбен байланысқа шыққан телекөрерменіміз бар екен. Алдымен қала тұрғынының, яғни біздің телекөрерменіміздің пікіріне құлақ түрелік, одан ары қарай студияда хабарымызды жалғастыратын боламыз. Армысыз, қымбатты телекөрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіз. Бірінші енді мына біздің енді полицияның жұмысын жақсы қарап отырған Yaptı şuttu mu? Sonra tamamen de böyle buzukçular var mı ana posta bilgisayar diye bir şey diye. Biz hem yerine ona mitim ki kapıskanda yerine kubumiz yani stalkan bir var sonra kalay kaldı. Kanda kubu so orta bir var mı ya? Kazakistan. Ana tatlı buzukçular var mı diye soran bugün? Aha. Біздің тұрақты көрерменіміз, тұрақты спикеріміз Аля Өтеміз қызының сауалы секілді. Берке Бұланұлы, алғашқы сауал. Я мынау осы күні төтенше жағдайлар енгізілгеннен бастап біздің құқық қорғау органдарына 839 жаңағы құқық бұзушы деп айтайық, жеткізілген болатын. Бүгінгі таңға дейін олардың ішіндегі 76-сы жаңа мынау именно осы төтенше жағдайларды бұзған үшін. Қандай жұмыстар атқарылды деп сұрап өтті. Бұл бойынша жаңа айттық қой, патрульдер жұмыстар, профилактикалық жұмыстар жүргізіліп жатыр, барлық халықтар жаңа құлақтандырылып жатыр, дей тұрған мен де, мына ең бірінші әлеуметтік желілер арқылы біздің қазір кейін кезде мына көрдіңіздер, кеше осы күнге дейін мына интернет желілері дұрыс жұмыс жасамай тұр, бірақ дегенмен де соларға өзіміздің мына ресми парақшаларымызға осы жаңа төтенше жағдайлардың жарияланғаны туралы, ондағы жаңағыдай шектеулер туралы қандай құжаттар болды, соның барлығы жарияланған болатын. Яғни коменданттың талаптары осы төтенше жағдайлар режимін қамтамасыз ету үшін жасалған талаптардың барлығы жарияланды алдыменен. Оны бүгін барлық халық біледі, телеарналардан да көріп жатыр, басқа да жаңа жаңалықтардан естіп жатыр. Сонымен қатар осы жаңа патрульдеу кезінде жаңа айттым, осы 839 адам бүгінгі күні құқық бұзушы болып тіркелді. Олардың неге бөлімге, полиция бөлімдеріне жеткізілді. Оның ішінде 76-сына қатысты 76-сы әкімшілік жауапкершілікке тартылды, мынау карантиндік төтенше жағдайлар режимін бұзған үшін. Оның ішіндегі жаңағы алтауы мынау заңсыз митингіге шақырғандар үшін, адамдарды заңсыз митингіге шақырғандар үшін. Яғни олардың бір қатары 10 тәуліктен 20 тәулікке дейінгі аралықта қамауға алынған болатын, оны білесіздер. Және де басқа адамдарға қатысты материалдар қазір сотта қаралуда. Рахмет. Жалпы осы орайда Нұржан Ерболатұлы, өзіңізге сауал жолдағым келіп тұр. Жалпы Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев атап өткендей, зардап шеккен тәртіпсіздік салдарынан шығын келген кәсіпкерлік субъектілеріне мемлекет тарапынан қолдау болатынын атап өтті. Осы орайда осыған дейінгі сұхбат барысында жалпы өңірде бизнес субъектілеріне зиян келмегенін білеміз. Дегенмен де осы орайда қандай жұмыстар атқарылды? Арнайы орталықтың, кол орталықтың ашылғанын білеміз. Иә, шынымен осы жағдай орын алғаннан кейін барлық жергілікті атқарушы органдарда да, оның ішінде біздің кәсіпкерлік палатасының жанынан да шұғыл түрде кол орталықтар жұмыс жасай бастады. Себебі өздеріңізге белгілі, мына орын алған жағдайлар ол облыс орталығының барлық негізгі аумақтарында орын алды. Орын алған сәйкесінше барлық сол көшелерде болсын, сол аудандарда болсын, басталған жер мысалға Дина
сауда орталығы болатын болса, бұның барлығы біздің бизнес объектілер болып табылады. Дегенмен Нұржан Ерболатұлы бізбен байланысқа шыққан телекөрермен бар екен. Сауалға кезек берейік. Хабарымызды одан арғалай студия жалғастыратын боламыз. Қымбатты телекөрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Сауалға кезек берейік. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Мен мына төтенше жағдайға байланысты сұрағым бар еді ғой. Мысалы үшін Ақтөбе жақтан түнгі 11-ден жарымда ма, 12-де ма келеді кісі. Сонда өткізе ала ма, өткізе алмаймыз ба деп тұрғаным ғой. Мысалы үшін бүгінгі түнде келе жатыр қызым менің. Соны сұрайын дегенім ғой. Өткізе аламыз ба қалаға қарата, үйге қарата? Жақсы түсінікті, қарапайым халықтың тұрғының сауалы түсінікті болды. Түсінікті, дұрыс сұрақ. Ондайлар сәттер болып тұрады. Не болған кезде адамгершілік тұрғыдан қарауға болады әрине. Міндетті түрде енді қаланың түбіне кеп не қылмаймыз ғой. Құжаттар егер де бәрі сәйкес дұрыс болатын болса, міндетті түрде қалада ілесіп полиция қызметкерлері жеткізіп беруі де мүмкін. Жақсы, рахмет Нұржан Ерболатұлы. Айтып өткендей, біздерде колл орталық ашылды. Шұғыл түрде 24-30-95 телефон нөмірі бойынша. Сәйкесінше осы бүгінгі күнгі дейінгі аралықта 65 телефон қоңыраулар соғылды тікелей кәсіпкерлерден. Яғни бүгінгі күні біздің өңіріміздің кәсіпкерлері, яғни бірінші екінші күнде сұрақтар, мысалға екінші деңгейдегі банктерге байланысты, интернет жұмысына байланысты, форс-мажорлық жағдайларға байланысты, коменданттық шектеулерге байланысты болатын болса, ол күн сайын себебі қазір жағдай тұрақталып келеді ғой. Бүгінгі күні олардың сұрақтары ауысып отыр, яғни өзгеріп отыр. Негізгі мысалға біздің кәсіпкерлердің бүгінгі күні көтеріп отырған себебі мына төтенше жағдайға байланысты біздің кәсіпкерлер барлық облыстарға, аудандарға, мемлекеттік сатып алуларға қатысады. Сәйкесінше мына байланыстың жоқ болуына байланысты, жолдың жабылуларына байланысты өз міндеттемелерін немесе тиісті тауарларды басқа аудандарға, басқа облыстарға не апара алмады, немесе соны ала алмады. Соған байланысты біздің заңнамаларда қарастырылған, яғни ол үшін және өздерінің міндеттемелеріне тиісті деңгейде анықтама алу үшін біздің атамекен кәсіпкерлер палатасы арқылы форс-мажорлық анықтамалық деген түсінік бар. Яғни бұл осы төтенше жағдайдың орын алғанын және кәсіпкердің негізі түрде өзінің міндеттемелерін орындай алмағанын дәлелдеп беретін құжаттардың бірі. Нұржан Ерболатұлы, сөзіңізді бөлуге мәжбүрмін, өйткені бізбен байланысқа шыққан телекөрермен бар екен. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз. Қымбатты телекөрермен, өзіңізді таныстырып сауалға кезек берсек. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз. Біз сізді тыңдап тұрмыз. Алло. Саламатсыз ба. Саламатсыз ба. Мен аэропортта тұрайын дедім. Аха. Біз сіздің сауалыңызды тыңдап тұрмыз. Қай бағытқа? Нақты сауалға кезек берейік. Сіз қай бағытқа алып едіңіз, қай күндерге алып едіңіз? Бұл орайда сіз жаңағы бұқаралық ақпарат құралдарында да көптеген материалдар жарық көрді, ақпараттар берілді. Толықтай сома сізге қайтарылатын туралы ақпаратты білетін боларсыз. Дегенмен де қай бағытқа алдыңыз? Бұл жерде Нұржан Ерболатұлы қандай да бір көмек немесе қандай да бір кеңес бере аласыз ба? Енді біздегі мәліметтер бойынша бүгінгі енді Алматы және Талдықорған қаласындағы аэропорттардан басқа барлық өңірдегі аэропортта штаттық режимде жұмыс жасап жатыр деген нақты ресми мәлімет бар. Ал егер де мысалға билетті қайтармауына байланысты, менше 12-ші қаңтарға дейін, яғни ол себепсіз мүмкін өзі бармаған шығар. Менше ондай кедергі болмау керек. 12-ші қаңтар ертең Түркістан бағытына рейстер ашылғандығы туралы бізге аэропорттың бас директоры ақпарат берген болатын. Негізі қарым-қатынас барлық орнықты деген ресми ақпарат бар. Жалғастырайық хабарымызды. Сонымен қатар айтып өтетін мәлімет, мысалға осы жағдай орын алғаннан бері бүгінгі күннің өзінде осы 6-ші қаңтардан
8-ші қаңтарда бүгінгі 11-ші қаңтардың өзінде облыс әкімі Ғали Нәжімеденұлы осы барлық бағыттағы кіші және орта бизнес субъектілерімен үш рет кездесу өткізді шұғыл түрде. Яғни бұл жерде біздің кәсіпкерлер осы біздің экономикамызды қамтамасыз ететін болғандықтан негізгі жұмыс беруші күші болып табылатындықтан, яғни негізгі сектор осы кәсіпкерлерге байланысты болғандықтан кейін үш рет тікелей кездесу өткізіп, сол кәсіпкерлердің бүгінгі күні осы төтенше жағдай кезінде қандай сұрақтар мазалап отыр, қалай шұғыл олар шешуге болады, қандай мәселе бар, қайда хабарласу керек деген мақсатпен жинады. Яғни сол кездегі айтылған сұрақтар, яғни бүгінгі күні мына жағдай тұрақталғанына байланысты толық шешілді деп айтуға, себебі біздер басқа да жергілікті, басқа облыстың жергілікті атқарушыларымен және бұқаралық ақпарат құралдары арқылы өзіміздің әріптестеріміз арқылы хабарласып біліп отырмыз біздің облыстың жағдайымен басқа да қаладағы жағдайларға байланысты. Яғни бұл бизнес объектілеріне қаншама мыңдаған шығындар келіп жатыр, бизнестің мына өздерінің міндеттемелерін орындай алмауына байланысты және басқа да қарым қатынастар берілген келісімдегі мына шарттардың орындалмауына байланысты. Енді біздің облысқа келетін болсақ, ондай бизнес объектілеріне ондай нақты зардап шеккен ондай мәселелер жоқ, тек қана мына барлық жағдайда мына техникалық кедергілерге байланысты, қарым қатынасқа байланысты. Яғни бұл бүгінгі күні жағдай тұрақталған жағдайда қолдан келетін, яғни шешілетін сұрақтар ғана біздің бизнестерін көтеріп отырған мәселе. Хабарымызды одан ары қарай жалғастырамыз. Жалпы қазір өңірде сұйытылған газ бен жанармайдың шеткі бағасы бекітілді. Осы орайда азық-түлік бағасында өзекшеліктер бар ма? Соңғы тәулікте облыс көлемінде жалпы шемекі май деп айтып жатамыз, шағу майдың бағасы түскендігі туралы ақпарат бар. Бұл қаншалықты сұрағыңыз түсінікті, қайырлы кеш құрметті көрермендер. Жаңағы әріптесіміз айтып кеткендей, елімізде төтенше жағдай орын алды. Соған қарамастан әріптестеріміздің дереу және оперативті шешімдеріне сәйкес құқық қорғау және тәртіп қорғау органдары біздің облыста көп бұндай тәртіпсіздік орын алған жоқ, бірақ бұған қарамастан бұл сәттен кейін дүрлікпе пайда болды, яғни именно осы азық түлік бойынша. Өйткені екінші күні облыста барлық дүкендерден халқымыз бәрі азық түлікпен қамтамасыз ету бағытында көптеген тауарлар алып, түбінде осындай дүрлікпе пайда болды, облыста азық түлік бағасы көтерілді деген. Бірақ қазіргі таңда облыста халыққа қажетті азық түлік тауарларымен қамтамасыз ету қоры жеткілікті көлемде қамтамасыз етілген. Сонымен қатар көтерме базарлары және барлық сауда дүкендер бәрі штаттық режимде жұмыс жасауда. Помимо жаңа орысша айтқанда комбинаттық сағаттан бөлек, тыс қалған бәрі штаттық режимде жұмыс жасауда. Сонымен қатар бізбен байланысқа шыққан телекөрерменіміз бар екен. Мейрам мырза, алдымен телекөрерменнің сауалына кезек берейік. Қымбатты телекөрермен, сіз тікелей эфирдесіз, қайдан хабарласып тұрсыз? Сауалға кезек берейік. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба, Қызылорда облысынан Құзманда түрем. Көкшетау Құзылорда пойызына билет алған тұғымда. Жақсы, бүгін жаңағы пойыз жүрмей қалды. Сонымен енді ақшамызды алайын деп барсақ, 4 мың сом ақшаны қайтарды. Қалған ақшасы жоқ, 7 мыңға билет алған тұғым. Жақсы, бұл сауал, рахмет, қызылордалық көрермен, сауалыңызға қандай да бір кеңес бере аламыз ба? Жалпы осы кезге дейін барлық тұрғындардың қандай да бір жағдайға байланысты осы уақытта қарым қатынас тоқтаған кезде толықтай сома қайтарылады деп берілген болатын. Енді жергілікті жердің, біз сізге айтатынымыз, жергілікті жердің жаңағы теміржол вокзалының әкімшілігіне немесе әкімдіктерге хабарласып сауалыңыздың толықтай жауабын аласыз деген үміттеміз. Жалғастырайық, Мейрам мырза. Енді бүгінгі күні азық түлік тауарлары сату бойынша нысандарға ешқандай шектеулер қойып жатырған жоқ. Қазіргі таңда бәрі штаттық режимде жұмыс жасап жатыр. Жаңа айтып өткендей, облыста әлеуметтік азық түлік тауарлар бойынша қорымыз жеткілікті. Айтып өткендей,
Енді біз облыс халқына сұрайтынымыз, осындай жалған дүрлікпе таратпау, өйткені бұндай жалған дүрлікпе таратқан жағдайда жасанды бағалар көтерілуі кездесуі мүмкін. Сондықтан да айтып өткіміз келетін тікелей эфир арқасында облыста барлық тауар жеткілікті, сонымен қатар облыс әкімдігінің жанынан мониторингтік топ құрылды қазіргі таңда. Бұның ішіне антимонополия инспекциясы, қалалық кәсіпкерлік бөлімі, облыстық кәсіпкерлік басқармасы, солар сотрудниктары бәрі шығып күнделікті сауда орындарын және көтерме базарларында бәрінде мониторинг жүргізілуде. Мониторинг нәтижесінде қазіргі таңда айтарлықтай баға өсімі байқалмаған. Сонымен қатар барлық әлеуметтік маңызы бар тауарлар қазіргі таңда сауда дүкендерінің барлығында барлық жерінде бар. Жақсы, Сымбат есімді телекөрерменіміз WhatsApp әлеуметтік мессенджер арқылы сауал жолдап жатыр екен. Сәлеметсіздер ме, анамды ауруханаға апарайын деп едім, Қырғызстанға жол ашықпай екен деп сауал жолдапты. Еркебұланұлы, бұл сізге сауал. Оған дейін біздің телекөрерменіміз тікелей байланысқа шыққан екен. Сауалға кезек берек. Алло, саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз, қымбатты телекөрермен. Сауалға кезек берсек. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба? Мен осы автоматтыққа бағыты болса, қолы жетке қайраттан қайтуға бейді жұмыз. Жақсы, түсінікті. Түсінікті. Сақ болмайды, бейді сіздері. Құрады, қойқа бейді бақыттағаны қайтып берді. Жақсы, қымбатты телекөрермен, сіздің сауалыңыз түсінікті. Жаңа жоғарыда атап өткендей, теміржол байланысына қатысты сауалдарды, билетке қатысты немесе әуе рейстеріне қатысты сауалдарды тікелей өкілетті органдарға хабарласу керек. Әуежай мекеме, сіз алған әуе компаниясына немесе жергілікті өкілетті органдарға. Қымбатты телекөрермендер, біз хабарымызды одан ары қарай жалғастырамыз. Сымбат есімді телекөрерменнің сауалына кезек берсек, Қырғызстанға жол ашық па деп WhatsApp әлеуметтік мессенджер арқылы сауал жолдаған болатын. Қазіргі уақытта мен жаңа атап өттім, бұл басқа республиканың басқа өңірлерін мен айта алмаймын, менің құзыретімде емес. Мына біздің шекаралар күшейтілді деп айттым, шекаралар күзетті күшейтілді қай жағынан болса да. Ал енді мынау қазір немен сұрап алыңдар, қандай сұрақ? Жалпы мынау егер де күттірмейтін, мысалы, операция, басқа да жағдайлар болатын, қолында қағазы болатын болса, онда шекарадан өтті. Яғни денсаулық жағдайына байланысты болса, бұл енді адами фактор ретінде ешқандай мәселе жоқ екен ғой. Бағдарламамызды одан ары қарай жалғастырамыз. Енді жоғарыда атап өткендей, қазір төтенше жағдай режимі болғанмен де елдегі ахуал тұрақталды. Сонымен қатар бүгін мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев Қазақстан Республикасының парламенті мәжілісінің отырысында бірқатар мәлімдеме жасаған еді. Оның басында ең маңыз бергені президентіміздің жалпы еліміздегі экономикалық ахуал, осы кезге дейінгі жаңағы мәселелердің барлығы тұрғындардың экономикалық жағдайына байланысты көтерілгені белгілі. Осы орайда Нұржан Ерболатұлы жалпы шағын және орта бизнесті дамыту мәселесіне жіті назар аударды. Бұл енді жаңа мәлімдеме болғаннан кейінде қандай да бір ұсыныстардың болатыны белгілі, нақты қандай шаралар атқарылуы мүмкін алдағы уақытта? Бүгінге дейін қандай да бір ұсыныстар әзірледіңіздер ма, немесе осы бағытта қандай шаралар жүргізілуі мүмкін? Иә, бүгінгі мемлекет басшысының өзінің сөйлеген сөздерінде былай қарап өтетін болсақ, 90%-дан астамы осы біздің экономикамызға қатысты, оның ішінде шағын және орта бизнесті одан әрі жетілдіру және дамытуға қатысты көптеген тапсырмалар мен ұсыныстарын, жоспарларын бекітіп берді. Оның ішінде мына әрбір облыстың, әрбір аумақтың өзінің ерекшеліктеріне көңіл бөлу жөнінде, сонымен қатар әрбір осы аумақтың, облыстың ерекшеліктерін ескере отырып, арнайы түрде мына жоспар немесе арнайы бағдарлама, оның ішінде ол тек қана мемлекеттік емес, ол ұлттық бағдарлама деп аталып өтсін деген тапсырма болды. Сол себепті негізгі бұл бағыттағы жұмыстар енді бұрыннан да жасалды, бірақ та енді бүгінгі күні оны жетілдіру және басқа форматта ұйымдастыру
жоспарланып отыр. Мысалға айтып кететін болсақ, бүгінгі күні осы облыс әкімінің ұсынысымен біздер мына облыстағы негізгі біздің облысымыздың ерекшеліктерін ескере отырып, бүгінгі әлеуметтік желілерде де облыс әкімі осы жөнде өзінің мәліметін берді. Яғни біздер мысалға газ, мұнай өндіруге қатысты, медицина, білімге қатысты, сонымен қатар мына тарифтерге қатысты, мына құрылыс, жөндеу жұмыстарына байланысты, коммуналдық шаруашылықтарға байланысты. Нұржан Ерболатұлы бізбен байланысқа шыққан телекөрермен бар екен. Алдымен сауалға кезек берейік. Қымбатты телекөрермен, сіз тікелей эфирдесіз, біз сізді тыңдап тұрмыз. Қайырлы кеш. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз. Біз сізді тыңдап тұрмыз, сіз тікелей эфирдесіз. Менің сұрағым мынандай, мүмкеуіндағы супермаркет алтындарда сүттің бағасы 2.5% сүттің өзі 400 теңгенің үстінде тұрады. Соны кім қадағалайды? Жақсы рахмет, сауалыңыз түсінікті. Жақсы рахмет. Ерлан мырза, жалпы мониторинг топ деп атап өттіңіз. Өте орынды сұрақ, құрметті көрермен. Бұндай жағдайлар белгіленген болған жағдайда бізде жаңада өткендей осы сала бойынша да кол орталық ашылған болатын. Бұл телефон номері 508009. Қазірде телефон шалсаңыз бұл жерде сізге жауап береді. Сол жерге звондап жаңағы хабарласып мекен жайды және дүкенді айту керек болады. Осыған байланысты жергілікті атқарушы орган қызметкерлері осы мәселе бойынша барып анықтап, егер сондай жағдай факті бар болған жағдайда қолданыста заңнамаға сәйкес шаралар қолданатын болады. 50-80-19-09 байланыс номеріне хабарласып, сізді толғандырған сауалға жауап ала аласыз. Нұржан мырза, жалғастырайық. Жалғастыратын болсақ, бүгінгі мемлекет басшысының айтылған тапсырмаларын және жоспарларын іске асыру мақсатында біздің облысымызда шұғыл түрде әрбір блок бойынша, әрбір бағыт бойынша экономиканың әр тарабындағы негізі мәселелерді зерттеп, оның ішінде біздің облысымызға қатысты қандай мәселе бар, қандай жүйелі түрде шешілмей жатқан сұрақтар бар, осыларды топтастырып, талдаулар жүргізу мақсатында, яғни әрбір оның ішінде сараптама жасайтын мамандар, мүмкін экономистер, қаржыгер, немесе білімді, ғылыми түрде тәжірибесі бар азаматтарды біздер қосып, яғни жұмыс топтарын құру жоспарланып отыр. Бұл яғни осы әртүрлі саладағы мамандарды қатыстыра отырып, біздің облысымыздың атынан, яғни үкіметке, мемлекет басшысының атына арнайы сұрақтарды дайындау, және тиісті нақты сапалы ұсыныстарды беру болып табылады. Яғни бұл әрине мемлекет басшысының негізгі тапсырмасы бүгін ғана айтылды. Ойлаймын, осы сараптамалық жұмыс топтары арқылы біздер мүмкіндігінше ең күрделі түрде шешілмей жатқан сұрақтарды немесе маңызды сапалы ұсыныстарымызды жолдайтын боламыз. Сол себепті қазір мына оқырмандарға, көрермендерге айтатыным, егер де сіздің араларыңызда біздің экономиканың әр саласына қатысты ұсыныстар немесе тәжірибелеріңіз болатын болса, біздің кәсіпкерлік палатасы арқылы 243095 номері арқылы жұмыс тобына арнайы қатысып, нақты талдауға немесе ұсыныстарыңызды бере аласыздар деп айтқым келеді. Рахмет. Жалпы президент кәсіпкерлік саласынан бөлек білім беру жүйесіне де баса назар аударып өтті. 2025 жылға дейін елімізде кем дегенде танымал 5 университетінің филиалы ашылуы тиіс. Оның екеуі техникалық бағытты болуы тиіс екен атап өтті. Осы орайда Ақсер Сарыұлы жалпы техникалық бағыттағы бірден бір облыстағы іргелі оқу орны екенін білеміз. Осы бағытта сіздің пікіріңізге құлақ түрсек. Бүгін дейтін біздер Қазақстан Республикасының президентін таңдап, бұл дейтін мына оқу жүйелі, мына біздер дейтін гуманитария жағында мамандықтарға сол басым беріп жүргенімізді, ол дейтін бірінші рет емес, ол дейтін 2-3 қайтара айтылды. Мына техникалық мамандықтарды нығайту керек. Неге десең, оған дейтін бәрі байланысты. Жаңа мен тыңдап отқан сын образование, экономика, әскери, полиция, бәрі осы техникеге байланысты. Неге десең, оның үстінде цифровизация отыр. Мемлекеттік қызметкерлері, слышащие государство, бәріне соны оқытуымыз керек бізде.
Егер де анжақта, мынжақта кемістіктер болса, ол кім жауапты? Білім саласы жауапты. Сол себепте оның бәрін білім саласы өзіне алып тұр, мойындап тұр. Біздер дейтін міне, біздің президентіміз айтып отыр. Біздер болашақты бірыңғай сол жаққа көшіп кеттік. Енді біздер аннан, ана жақтан, біздер шетелден мында келіп, біздер Қазақстан Республикасының ішінде олар филиалы ашсын деп сол оймен айтып тұр. Біздерге Батыс Қазақстан облысқа ол дейтін нақтылы айтып тұр. Бізге ең кемінде екі мына жоғарғы білім саласында оқытатын мына Ресейден біздер екі вуз ашуымыз керек. Оған бүгін ректорат отырысы болды. Бәрін оны біздер қадағалап тұрмыз. Бүгін комиссия құрдық. Олар дейтін мына Москваға барып, білім және ғылым министрлікке барып, Самараға барып, хат жазып, соны ашайық деп отырмыз. Біздер өздеріміз өз ғимаратымызды береміз. Біздер өздеріміз өз мұғалімдерімізді береміз. Ол мұғалімдерді анда мысалы МГУ, Московский госуниверситет. Әлі Дубнамен біздер нақтылы жұмыс істеп жүрміз. Ана ядролық физиканың астанасы Дубна. Сонда жетілдіріп мұғалімдерді оқытып, оларды қайтадан алып келеміз. Біздерге сонда біздің мына мектептің түлектеріне арзанға түседі. Бала оқытуға. Ол бір. Екінші жағынан мына юридический факультет, факультет права. Оларда жаңа кезеңге салып, біздің президентіміз айтып отыр, ондай сапалы білім беру керек деп. Неге десең, қазір әскери жағында балдар жетпейді. Полиция жағында балдар жетпейді. Экономикада балдар жетпейді, мамандар жетпейді. Міне, сол оймен дейтін біздің Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Кемелұлы оны соны мынандай жағдайға байланыстырып, ол дейтін саралап, ертен сарапшылар да жұмыс істеп, оларда бір сондай қорытынды шығарады. Жалпы біздер қазір мұнай, газ. Біздер кешегі газ. Кешегі газдың құнын дейтін 125 теңгеге апарып, мысалы, ол дейтін егер де білімді маман болса, экономикада түсінетін мамандықтар маман болса, ол ешбір уақытта 50 теңгеден 125 теңгеге бармайды ғой. Бармайды. Сол себепте ол дейтін бәріне соғады. Міне, қазір біздер бағасын түсірдік пе? Бүгін қоғамдық кеңесте біздер осы бағаны бекітіп отырмыз. Мына сүт, май, ұн, ет, еттің бағасын бүгін сағат 11-де сол шықтым қоғамдық кеңестен. Бәрі міне сонда жұмыстар жүріп отыр. Жұмыстар жүріп отыр. Сіздерде нақты жоба бар екен ғой бүгінгі таңда. Техникалық бағытта. Ол бар, бірақ та жеткілікті емес. Біздерде тағы да белсенді ойдан қарасаң, ол дейтін біздің президентіміз өткенде күзде айтқанда біздерге атомны промышленность надо развивать деді. Водородную промышленность надо развивать. Біздерде кибер атакшиктермен жұмыс істеуіміз керек. Беспилотниктермен жұмыс істеу керек. Көрдіңіз мұны? А біздер көбінесе физматты кезінде 90-шы жылдар ма, 2000-шы жылдар физматты басқа бір истфакпен ба, біреумен қосып жіберген, жойып жіберген. Ауыл дейтін, оны қайтадан орнына түсіру үшін біздерге ең кемінде 25 жыл керек. Сол себепте онда тездету үшін біздер дейтін шетелден оқытып, жетілдіріп мұғалімдерді мұнда келіп, мұнда біздің балдарға беруіміз керек. Неге десең, ол дейтін Қарағандыда көмірмен жұмыс істеп жүрген бүкіл ғалымдар, олар келіп мұнда мал өсіре алмайды. Қалай мал өсіретінін ол айта алмайды. Мысалы, Усть-Каменогорскіде бренд пчелы ары. Оларға со жақта алтынмен жұмыс істеп тұрған кісі, ол келіп бізге мұнда
мына малдарымызды, мал шаруашылығын көтере алмайды. Күнігіше Москвада болса, 2 жыл бұрын пандемиядың алдында сол Путин ұйымдастырды үлкен жиналысты. Мына балдарға мектептен бастап сүйіспеншілік ояту керек. Трактаршы болуға, кеме айдаушы болуға, танкист болуға, ұшқыш болуға, ғарышкер болуға. Қазір ондай техникалық мамандар жағына бар деп ойлаймын. Ондай сөздер біздер естімейміз, а олар көршілестер, олар өзінің нелерін оқу бағыттарын өзгертті, өзгертті. Армияда егер де біз идеологияға мән беру керек дейсіз ғой. Иә, біздер военкінің ішінде патриотизм біздер қалыптастырмасақ, оқытпасақ, онда ештеңе болмайтын сияқты. Біздер жете алмаймыз сол ештеңеге. Негізінен бәріміз Совет одағында мына армияда гимн таңғы постта тұрғанда сыртта қыстың ішінде минус 30 градус әлде 20 градуста тоңып тұрасың ғой. Сонда таңғы сағат 6-да гимн ойнағанда бүкіл мына бастан аяққа табанға дейін дейтін жып-жылы қан жүгіреді. Міне сүйіспеншілік қандай. Рахмет, Ақсер Сарыұлы. Жалпы қымбатты студия қонақтары алтын уақыттарыңызды бөліп, еліміздегі ахуалмен жалпы президенттің бүгінгі бастамасына орай атқарылатын жұмыстардың бір сапырасын атап өттіңіздер. Жұмыстарыңызға тек сәттілік тілейміз. Президент айтқандай жаңа Қазақстанды бірге құрайық. Қымбатты телекөрермендер, осымен біздің хабарымызға берілген уақыт аяқтала келді. Эфирде амандықпен жүздескенше.